Шоу-бизнестің шулы жаңалығы мен оның сіз білмейтін қырларын инсталауға дайынсыздар ма? Ендеше біз бастаймыз. Баян Мақсат қызы ерте есейген кешеуілі қыздар жайлы ашық айтты. Честно, я устала. Шыны керек, мен қыздармен жұмыс жасаудан жалықтым. Честно, я очень устала работать с девочками. Қарты өзі тазалайтын Мақпал Жүнісова жұмысшы жалдамайым дейді. Мен жағдайым жетеді, мысалы, төлеп тұруға, үйге шақырып жинатуға жағдайым жетеді. Бірақ мен қазір қызым өсіп жатыр. Кішкене сол қызым үшін жасамай отырмын. Міне қызық, Шахизада кімге сәлем салып жатыр? Түкті қиын емес, көрсетейін ба? Мен ешкімге үйретпей-ақ қой, мен бірақ оны білем, Шымкенттің қызымын, сәлемді былай береді. Жағымсыз әдетін тастай алмай жүрген жұлдыздар бар ма? Мен ылғи кешігем, солау деймін менің жаман әдетім. Менің жаман әдеттерім жалпы қалай айтсам болады? Уақытылы тамақтанбау. Мен қоқыс шығармаймын. Инсталайық бағдарламасы ұйымдастырған байқаудың жеңімпаздары жұлдыздармен кездесті. Ашым шалқып күлсе. Бұл кеш ютубының жаңа құрамы. Өздеріңіз байқағандай, Баян ханымның қамқорлығындағы қыздардың саны өзгерген. Кеш ю енді трио емес, квартет. Шыны керек, продюсер бүгін көңілсіз. Жаңа құраммен алғашқы фото түсірілім жасап жатқан Мақсат қызы мұның себебін былай түсіндірді. Так уж складываются обстоятельства, что... белгілі себептермен амалсыздан кеш ютубын жаңадан құрдық. Шыны керек, мен қыздармен жұмыс жасаудан жалықтым. Кез келген нәзік жандының арманы тұрмысқа шығу, ана атану. Осыған дейін мен топтағы арулардың мұндай тілегіне қарсылық білдіріп келдім. Себебі олар менің тобыма әнші болып келгендіктен, оларға жұмсалған қаражатты, еңбегімді ақтау керек емес пе? Бірақ әйел болып жаралған соң басты мақсатыңнан қайтпайды екенсің. Жаңа құрамда қыздардың да менімен қанша уақыт жұмыс жасайтынын білмеймін. Я не знаю, сколько он будет работать. Бір қызығы шоу-бизнестің акуласы саналатын продюсер жаңа құраммен келісім шартқа отырмапты. Не стану говорить, что у меня контракт именно 7 лет в прошлом году. Қыздармен бәленбай жылға келісімге отырдық, анау деп өтірік айтпай-ақ қояйын. Арамызда ешқандай келісім шарт жоқ. Бұл жерде тек қыздардың сахнаға деген махаббаты бар. Енді маған бәрібір. Егер тұрмысқа шығып, үй шаруасымен айналысқысы келіп бара жатса, мен оларға ақ жол деймін. Я скажу ақ жол. Айта кету керек, продюсер шеттен әнші іздемеген. Жетекші Лашын тобын жауып, ондағы қыздарды кеш юдың қатарына қосып отыр. То, что Лашынның әншілері 2 жыл ішінде тәртіпке бағын алатын дәлелдеді. Олар сахнаның қадірін білетін, жұлдыз ауруының не екенін сезініп үлгерген қыздар. Неге дайын әртістерді алмасқа? Неге мен жаңа жұлдыздарды жағуым керек? Былайша айтқанда, алыстағын армандағанша, қасындағының қадірін білген дұрыс. Жанжал мен қауесеттен әбден шаршаған продюсер осындай қулыққа барып, аталмыш топты алып қашпа әңгімелерден алыстатуда. Как обычно бывает с кеш, есть какая-то девочка уходит. Көрермен кеш тобының құрамы ауысты десе, міндетті түрде топтың айналасындағы дауға үйреніп қалған. Естеріңізде ғой, Кәмшат кетті, Жанар келді. Жанар кетіп, мөлдір қайтып келіпті деген сияқты қауесеттер болды. Сондай әңгіме болмас үшін осылай істеп отырмын. Стратегияны серік еткен продюсер жаңа құрамның болашағы жайлы болжамнан аулақ. Баян ханым бұл қыздардың өнердегі жетістігіне де аса сеніңкіремейтін сияқты. Оған мысал мына бір көрініс. Это сложный вопрос. Қыздардан не күтесіз дейсіз бе? Бұл қиын сұрақ. Ештеңе күтпеймін. Бір Құдай біледі.
Кеш юдың болашағын тағдырға тапсырған Мақсат қызы бүгінде өзінің жеке өміріне аса көңіл бөліп жүр. Атақты продюсер тіпті автобиографиялық кітап шығармақшы. Это автобиографичная книга. Бұл автобиографиялық кітап. Шыны керек қазіргі таңда табысты болудың жолдары туралы кітап жазу сәнге айналды. Ал менің кітабым арқылы адамдар Баян Мақсат қызын таниды. Мен де пендемін, ең бастысы мен әйелмін. Бірде құдіретті болсам, бірде әлсізбін. Былайша айтқанда, бұл шығармада менің шынайы келбетім ашылады. Продюсердің мемуарлары қазақ және орыс тілінде жарық көреді. Баянның ғұмырын баяндаған кітапты асыға күтеміз. Бұл көріністі Instagram желісінде миллиондаған көрермен тамашалап үлгерді. Осылайша елуді еңсерген елеулі әнші қар тазалап, дүйім жұртты таң қалдырған еді. Қызығы сол, қар күреу жұлдыздың күнделікті жұмысы көрінеді. Мен соны өзімде ойлаған жоқпын, сондай бір таң қалатын нәрсе екен деп ше. Мен жалпы қар жауған сайын қар тазалаймын. Бұл енді жері болғаннан кейін ол әр адамның өзінің ауласы, бір жағынан сергіп қаласың. Оған енді сол қар тазалауға халықты шақырмайсың ғой енді. Қарын тазалап беріңдер деп айтқанның өзі ұят қой. Ешкімнің көмегіне жүгінбей, үй жұмысын өзі жасайтын әнші Қарағанды облысындағы қарапайым ауылдың қызы. Содан да болар кез келген шаруаға етене кірісіп кете алады. Біздің мысалы әке шешеміз, біз қида жинадық. Әлгі сиырдың жапаларын мен, сол сиырлар жапасын барып, күрекпен бәрін бір жерге үйіп, ол кепкенен кейін оны қиғылып, оның бәрін бірінің үстіне бірін жинап, соны отқа жағатынбыз. Солай болып өстік біз ауылда. Бәрін көрдік. Сондықтан да одан біз кем болған жоқпыз. Өнер иесі жалғыз қызы Мерейдің пысық келін болатынына сенімді. Себебі мен жағдайым жетеді, мысалы төлеп тұруға, үйге шақырып жинатуға жағдайым жетеді. Бірақ мен қазір қызым өсіп келе жатыр, кішкене сол қызым үшін жасамай отырмын. Мерейдің өзін ең алғаш қар тазалауға шығарған кезде кәдімгідей мама, мен бұндай жұмысты қалай жасаймын деп кәдімгідей бір түрлі болып қалды. Мен айтты, айналайын, бұл қиындығы жоқ. Біреудің үйіне келін болып түсесің, сол кезде ойбай қолынан дым келмейді деп ойламасын. Пол жуып, ыдыс-аяқ жуып, өз киімдеріңді реттеп, таза ұстауға үйрен деп қызға үйретіп жатырмын. Қызына қиындықтан қашпа деп үйрететін қазақтың ерке қызы жастарға да ақылын айтты. Жас әншілер мысалы мен сияқты жер үйде тұратын болса, әрине өздерінің жасаған дұрыс. Кез келген адамның кемшілігі болады. Өнер адамдарда мінсіз емес. Ал сіз жағымсыз әдетін тастай алмай жүрген жұлдыздарды білесіз бе? Білмесеңіз, кеттік. Бірге инсталайық. Мен ылғи кешігем, солау деймін менің жаман әдетім. Жалпы енді Құдайға шүкір жетеді менде жаман әдет. Соның есінде қалатын осы кешігіп жүру, осы самолетке де, пойызға да, осы концертке де қазір режиссерлардың бір-екі шаш ағарып кетті. Мен келем деген шаш. Жеткізбейтін қиял алда, бәрі алда. Бәрі алда деп асықпайтын өнер иесі осындай жаман әдетінің арқасында талай опық жеген. Тойға үнемі кешігіп жүретін жұлдыз бірнеше рет нәпақасынан да айырылып қалыпты. Көп нәрседен кешігу деген жалпы ерте тұрып кеш қалу деген жақсы әдет емес. Ән баянда үнемі жүрегі жараланып жүретін жұлдыз Дана Кентай бүгінде тамақтануды тоқтатқан. Соңғы кезде өнер иесінің асқа деген тәбеті жоғалыпты. Әнші мұны жаман әдетке балап отыр. Менің жаман әдеттерім жалпы қалай айтсам болады. Уақытылы тамақтанбау. Ең жаман әдетім. Таңертең ұйықтап қалам. Сонымен менің таңғасым, түскі асым таңғасым бір болады. Сонымен кешкісім бір тамақ ішем. Бір күнде бір рет тамақ ішсем, соның өзі бір үлкен
қалай айтсам болады, бір жақсы нәрсе деген ғой. То есть басқа адамдар 3 рет ішеді ғой тамақ, сондықтан әлсіреп жүрмін қазір, сол денсаулығыма әсер етіп жатыр. Денсаулығы сыр беріп жүрген жұлдыз ғашық болып қалған жоқ па? Оңтүстік жаққа тұрмысқа шығып қалатын болсам өте қиын болайын деп тұр сол жағы. Өйткені анам да кішкентай кезімнен бастап айтады, сен қандай келін боласың, ертең қандай болады, біз мақұл шыдаймыз, ертең барған ең шыдаса мейлі деп. Ал талай арудың арманына айналса да жүрегі біреуін ғана қалаған Айқын Төлепберген ұмытшақ болып шықты. Ұмытшақтығым бар. Ұмытшақтым, соң бір жаман әдет па, ол басқа бір неке індет па, мен әйтеуір адамды бір-екі рет қана көрсем, нетемаймын да, есте сақтаймын. Себебі көп адаммен жолығасың, күніге біреумен танысып отырсың, ана қалаға барасың, мына қалаға барасың, ана қалада 3-4 адаммен дастархандасып боласың, ана дастархандасып сөйтіп көп адамдар келіп жатады да қасыма. Біз сенімен ана Атырауда 2007 жылы бір тойда отырып едік қой, дастархандасып болып едік қой, есіңде жоқ па? Мен атым Сәбит деп мысалға деймін да. Сол кезде деп тұрасың да еске сұрамайсыз. Айқынмен танысып жатсаңыз, оның есінде қалуға барынша тырысыңыз. Есіміңізді бірнеше мәрте қайталап, есіне салып отырғаныңыз жөн. Себебі әсіресе ат жағынан өте нашар. Мен мысалы бір адамды есте сақтау үшін, атын есте сақтау үшін қайталау керекпін. Сонымен қатар өнер иесі үй шаруасында қатырмайтын көрінеді. Өйткені ұмытып қалады. Мен қоқыс шығармаймын. Міне, жұлдыздар осындай әдеттерінен арыла алмай жүр. Ал сізге олардың бойындағы қандай қасиеттер ұнамайды? Әрі қарай инсталайық. Шахизада кімге сәлем салып жатыр? Сәлемді былай береді. Инсталайық бағдарламасы ұйымдастырған байқаудың жеңімпаздары жұлдыздармен кездесті. Анасы бар адамдар. Өнер әлемінде тағы бір сәби дүние есігін ашты. Көңілі кең, жүрегі жас әнші Шахизада екінші рет әже атанып келінін перзентханадан шығарып алды. Әрине жұлдыздың қуанышында шек жоқ. Себебі өмірге шекесі торсықтай ер бала келді. Екінші немерем Алиқожа, ол бала осы жарық дүниеге келіп жатыр. Алғашқы немересі Кәусардың есімін бақытты әже өзі қойған еді. Бұл жолы ат қою құрметін аталарына ұсыныпты. Бірінші Кәусарымды есімін өзім қойсам, екіншісінде екі атасы қойып отыр. Баламның әкесі қойды, одан кейін осы нағашы атасы. Алиқожа әлемнің жарқын көруге қатты асыққан көрінеді. Мен немерем негізі ерте туылды. Өзі ерекше бір ұл бала өсіп келе жатырды. Өсет, Құдай қаласы деп айтам. Үлкен азамат сондай болып өсет деп. Өйткені жарық дүниеге тез келгісі кеп, тез шыққысы кеп, осы жарық сіздер не істеп жатсыздар, мен де сіздермен бірге болайын деп, сондай бір мақсатпен келген шығар деп ойлаймын немеремді. Дүние есігін ерте ашуға құлшынған Алиқожаның бүгінде денсаулығы ойдағыдай. Немерем негізі кішкентай болып туылды, 2-де 300 болып туылды. Қазір 3,5 болып салмақ қосып жатыр, тез-тез тіпай-тіпай. Бірінші әрине мен келінімнің денсаулығын ойлауым керек қазір. Шахизада келінін құрметтейді. Келіні де енесін қадірлейді. Сол себепті салт дәстүрдің бәрінде орындайды. Оның үстіне Шәкеңдей мықты ұстазы бар келін бақытты емес пе? Түкті қиын емес, көрсетейін ба? Мен ешкімге үйретпей ақ қой, мен бірақ оны білем, Шымкенттің қызымын, сәлемді былай береді. Өнер иесі өнегелі әже болам деп отыр. Ал Әлқожа сәл өскен соң әжесімен бірге сұхбат береді деп сенеміз. Өткен аптада инсталайық бағдарламасы көрермендер арасында байқау ұйымдастырды. Бәйгенің басты шарты қатысушылар жобаның логотипі суреттелген бұйым немесе ас әзірлеу керек болатын. Міне, жарыс мәресіне жетіп жеңімпаздар анықталды.
Айта кету керек, байқау жарияланған күннен бастап редакциямызға жүздеген көрермен хабарласып жүрді. Алайда байқаудың шартын толық түсініп, тапсырманы дұрыс орындағандар ғана жұлдыздармен кездесуге мүмкіндік алды. Міне, уәде еткеніміздей жұлдыздар жанкүйермен жүздесуде. Ашым шалқып күлсең, алдымда ұзақ жүрсең, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Мына енді үлкен рахмет сіздерге, бүгін үлкен байқау ұйымдастырып отырсыздар. Өзім қуанып отырмын, асыл тобының қыздарын көріп, қазақтың нағыз қыздарын өздері киімдермен, әндермен де ұлттық аспаптарда өлең айтады. Сіздерге үлкен рахмет. Инсталайық бағдарламасының тұрақты көрермені шексіз қуанышты. Тек теледидардан көретін жұлдыздарды өмірде кездестірген олар біздің ұжымға алғысын жеткізді. Осылай конкурс ұйымдастырып, әншілерді шақырып, қолөнершілердің басын қосқандарыңызға көптен көп рахмет. Бұл сіздердің жаңа қолөнершілерді қолдау деп білем. Креативтер көп қой негізі, бірақ көп жағдайда сол тастар, моншақтар қолданатын болғандықтан бір тағамнан, дәнді дақылдан жасайын деп күріштен жасадым. Сол Аминаға айттым, осындай бір не болып жатыр екен байқау Инстаграмда, инсталайық деген, соған қатысып көрейік деп, қызым екеуміз бұл жаңағы мен берген заттарды араластырып, кішкене сөйтіп көмектесті енді қызым алтыным. Бұл тортты мен 1,5 сағаттың ішінде жасадым, өйткені көп 18 жасынан бастап осы тәттілерді пісіріп жүрмін, сондықтан ондай қатты қиыншылық маған әкелген жоқ. Бүгінгі кеш өте ерекше кеш болды, яғни өзім ойлаған жоқпын, жұлдыздармен бір үстелдің басында отырамын деп. Барлық жұлдыздарға және осы Инсталайық ұжымына алғыс айтам. Отырысқа келген әншілер де әсерсіз қалмады. Көптеген жаңағы сыйлықтарын көру, қолдан жасап жатқан қолөнер шеберліктерін қарап, қазағымызда осындай қолынан бал тамған, саусағынан бал тамған дейді ғой. Сондай өнерпаздар халық арасында бар екенін қуанып жатырмыз. Аллаға сансыз шүкір, осындай өнер адамдарымен халықтың арасында көбір болып отырған осы бағдарламаға алғысым шексіз. Рахмет барша қатысушыларға, өте дәмді. Ең бастысы жаңа шын жүрекпен жасалған көрініп тұр. Жүрекпен жасалған, ол жүрекке өтеді, жүрекке жетеді дегендей. Және баршамызға қалайды, не болсын, берекелі болсын. Жай тек жеп-жеп кетіп қалмайды. Сол, рахмет үлкен. Және осы бағдарламаның жалпы ұйымдастырушы ұжымына мен алғыс білдірем. Бүгінгі кеш бір өте ерекше өтіп жатыр, себебі біз бүгін Инсталайық бағдарламасының байқауының қорытындысын анықтап, солардың жеңімпаздарымен кездескен болатынбыз. Өте ерекше бір кездесу болды деп айтсақ болады. Көңіл күйіміз өте керемет. Байқаудың да шарттары өте бір қызықты болған екен. Сонымен қатар жұлдыздар, жеңімпаздар жасаған бұйымдарға ерекше баға беріп, барынша мақтау айтты. Маған осыны орысша стразы деп айтады ғой, сонымен жасап Инсталайық деп әдемілеп, ол енді жарыққа жаңағыдай әдемше көрінеді ғой. Торт ұнады негізі. Жоқ, ешқайсысын бөліп жаруға болмайды. Қолдан жасалған, жаңа айтып отыр ғой ағаларымыз, жүрекпен жасалған нәрсе жүрекке жетеді. Барлығы жақсы, тиянақты, өте әдемі жасалған. Ерекше есте қалатын әрине торт. Оны дәмін татып көргеннен кейін ба. Қатысушыларымыздың арасындағы Әсел есімді аруымыздан бізге арнайы сыйлық алдық. Әрине өте қуаныштымыз. Қолдан жасалған бұйым, өте ерекше бұйым. Анары міне оны бірден өзіне тағып алды. Өте ерекше бұйым. Көп рахмет. Инсталайық бағдарламасының байқаулары мұнымен тоқтамай. Жоба ұжымы көрерменге бұдан да қызықты конкурстар дайындап отыр. Келесі жарыстың қашан, қалай өтетінін білу үшін Инсталайық жобасымен бірге болыңыздар.